Üstünüzü giyip alın üstünüzü. Kalay eken Gruzya? Bolanda aslında anladım acı. Hayır gece yakastınız. Hayır gece yakastınız. Kaç yer gece yakastınız? Bu kaç yer? Az zapis getip atıp da Maratya'ya. Yes, olay mı? Ne yüz bu endi? Az kaç yerdesiz? Kim benim? Hazır, hazır kaç yerdesiz? Bu Nizat. Hazır kaç Nizat bu? Hazır mı ne? Gestinitsa mı? Doğuş çıkıyor oldu. Ne Slavim mi dedin mi ayakta? Slavim mi ayakta Marat'a? Hava hava. Zabis var mı Marat'a? Zabis var, zabis kılını batır. Zabis kılını batır, zabis. Sizlerde anten katıp kapat. Ben de normal. Yes, onu bizlerde mi? Ben de normal iş biraz. Men de katıp batır. Nezat? Hazır zabis kılıp batır mısın? Kayerdesiz, ne özü bu? Sizlerde anten slavi demen de. Билайн мен көріп отпан енді Марат аға енді одан артық Билайн ең жақсысы ғой енді біздерде. Бұл не деп болғанда? Неде вокзалда жатқызбай деген, қондырмай деген. Нема қонақ үйме бұл? Мен не істерін білмедім. Бір жағынан нөмір де керек болды. Былай-былай ел халықпен хабарласу үшін. Bura ova koca, kvartira insan. Kan çektin o kvartirası o yaktın? İyi arzana, bizde kusam bir ne tutar gelip çatatın gereken. Ava ava. Ana kap ne yerinde zinaço eko filtre dahi tüm etik bete verin. Soğazın neyse ki en arzana. Ova, ekofilterge rahmet. Ekofilter degen bilesiz, ötkende keşeginde de 20 10 litr su jiberdi poyezden. So 10 litr suyu alıp ketti, bana poyezden jibergen eken, sonra alıp endi azı sonu içip yatsın sasır. Molodes, Allah razı olsun. Bana jaqınlap körsteyin endi. Oo, zor zor. Ekofilter bu suyu içmepsen bu dünyaya kemipsen gider. Evet, sonunda aziz kometli kolörmenin. Saat neşe oldu hazır avulda? Hazır saat bizlerde birden 15 minit öttü Marat ağa. Bu neke saatte körsteyin? Birde 15 minit öttüse bizlerde 12'de 22. Göründü mü? Saat. Ava ava. Birden 20 minit kesipti da. Ava ava. Birden 20 minit ötti. Köründü, köründü. Mıyakta 12'den 22 minit ötti. E sonday ma erte eken qoy ele oyaqta ya. Oyaqta bir talay ertelew eken qoy. Ava ava. Ertek. Bir talay razı şeken bir yaqta. Ertek jos var kanda yendi. Ertek jos var bu da kalışı. Ağzında bir simit dişineyimiz. Baş giden aşıp bu da kalışı ama alıp basan. Tabi tabalı işin değil mi ya? Kanda bir Batumi dediğin yerine varım gereken 400 kilometre eken. Batumi. Енді осыдан бастап полный велосипедпен кетесіз ғой енді, Марат аға. Мынада міне ғана. Ауа, ауа, азында тақаршы. Ауа, тақаршы, азында соны видеоға шаршы беремін ғана таза каналға. Жинап атқан, велосипед жинап атқан күнде нелерді. Тақаршы. Главный еліміздің байрақлары қапталына қойып қойын. Зор болып тұрады. Құдай қаласа сөйтіп видео алып бара беремін мен.
Takanişi. Kaptaldan video alayım, para vereyim ben. Takanişi malık bu sen. Dırs kılas, dırs kılas. Ya, sizin gelirseniz buna uyandı. Ne var, bu da şart dümme de ettim, ne? Çat kadir. Ya. Ha, hiç yok ödüken. Hiç yok. Ya, aa, kurur millegi bir zat ayetçi verin al. Uyuzun sizi niye istiyor? Kurur millegimizde, hayırlı geç, bölüşesine, salam aleyküm, hayırlı geç. Kazım, ne, Gruzya Respublikasına geldik, Gruzya kanası o yanda. Ya, bu nesim ya ki, Tbilisi'de, so Tbilisi'ye kazıp geldik, bilmem, bir yarım saat mi, iki saat mi, üç yok. Sonra ayetim kesek, soyuk kazım, anda, nereye kuartiyara geldik kazır. Diyelim, arzdan digin kuartiyarası, 20 dolar iken. 61 dege son, ya, nesim var iken son mu? 61 dege de. Sonra ben 60'dan 20 dolar oldu kullansan. Yerden abiyetki 12 deyin dedi. Ben 12 deyin geri gelmez dedim. Ağzında kutak alırsa saat 6'da ya 5'de durup 5'e bitler cinayma da sonra şişip edeyim ben dedim. Ben onda 1 saat dursam son akşa dedi. Sonra yine de kutak alırsa ama bu saat ağzında yürüyor musun? 20 dolar iken bir yerde. Maşallah, maşallah. Şol... 12 saat. Allah da Allah. Yine bir namının özü aşağısını kursetmeyeyim de bunu, aşağısı. Aa, kursetmeyeyim. Konu yok mu? Ya, emizat, kandat mı? Ben düşünmüyorum. Ben yaptım aşağısına da. Hı hı. Kazım, o misalı... Körünüp dur mu? Körünüp dur, 20 rubl mi? 20 aksın. Ya, o, rubl emes bu bir. Ne görünüp durdu? Tanık görünüp durdu bari Marat ağa. 20 bilmeyim ya kardeşim bu dedi. Bir kolay iş yazıyor bakayım da yazıyor bir. 20 bildin ya. Kaç yıl? Kupu işledim de bildin mi diye ne vardı? Tipa son bir nesi de bazen uyuşu üstüne bulardı. Üstünde de 20'de şuan verdim de ben de. Ava. Şuan verip 8 saat kuartelere doldu. Sol neşe mın tenge boldu sol? Neşe mın tenge ile son boldu? Bu men anakta şıkkan vaxta dolar alıp şıkkayım ben. Hı hı. Mene kazım anda küyü oldu da mene. Hı hı. Görüntü durma küyü bile. Görüntü tıp da o Marat'a. Yani şimdi neşeden alıp çağrı aşağı küyüm bir adam. Hı hı. Yende şundaydan yüzlükten 21'de 100 dolarga 5 yılmalık, 1 yılmalık, 1 oğulluk, 1 beşlik kalan tiyilip dedi ki o. Şundayım da son, başı sonunda bakabilir miyim? Bunu bilmedi mi artık adaydım o aşağının? Kulaş 300 son mendi aşağı bir yerde son mendi hakkında. 100 dolar sonra mahşap olan gün. Onda? Ben bana basım istemeye kaptım. Bunun arkasında 5.5-6.5 mı var? Ama 6.5 mı denge var ikende? Bana basım istemeye kaptım. Ondan bir dolu dolu versen bana da onu. Kafet kız, bu sudan. Şimdi... Yolda bana 5 evetlerin ben şinamasak olmayı tohum oldu. Ben sana da ne diyeceğim abi? Aeroportta benim özüm kahitalar var iken. Ava. Kırıcılar. Kolunu jinaycılar, jinağandan başka salafan ve orapçılar yiyen. O salafanga da aşağı türlüydü geçen orağanına. Her bir orağanı bir sesini oraydım. Bir yarım mın tenge iken. Yek sesini orasa 3 mın tenge bular iken. Ben kullarsa şuğunu orattım. Sonra bir daha bir жаңағы газ бен күлешіне тұрған бір ораттым, құлаш төртеуін ораттым. 6000 теңге кетті соған, 6000 теңге кетті. Бағанағы орап атқан бала сол жердің специалист баласы екен қолында, иә? Ауа. Орап берген ақша не ала деген, одан қосымша багаж кешіне төлейді дегенше, құлаш бәрі ақша екен бұл жерде. Өзі 500 доллар алып
koyduk. Kazımda 100 dolar ketti başı. Yani 400 dolar var da. Bu da kardeşi iple son 400 dolar memur bırakmasam bu da kardeşi. Mal kosa bir hamayasam bırakmasak. Bu da kardeşi. Jetes ko asten edip ne yağına bilisi betpen kete beres. Jol joba. Orşa tüneri Gruziya kaçar. Орысша сөйлейді ғой. Барлығы орысша сөйлейді ғой Грузияның. Ала, ала. Орысша сөйлейді ғой. Жаңа таксимен 45 минут па, 40 минут па жүрдік бағана. Квартира іздеп. Жаңағы мынау ең арзан квартира ғой. Андай нормальный квартиралар бар екен. 60 dolar, 70, 80 dolar eken. Hmm. Ha, onda emes, bu tek 20 dolar eken. Taksi işçilerim ne ılğa çıkar Marat ağa? Bu kayaktan gelen adam, kayaka baratsan dep kızıktı mı bir? Bu anne kızık oldu, sözü uşu kanalına. Bizim bir video tuttu, sana jiberip batman mısın? Bireyimizge jiberip batman bir videonu. Kaysi? Şimdi zvok zavis var, benim kanalıma ağza bak koydu. He, solay mı? Kuzakını sen Gruziya'da şip bitimine ilişkin bir 100 adam bulması da iki bir 30 kırık adam patpisat çakınış verir mi telefonga? Bu Gruziya'dan bozun. Telefon nömeri yazıp verdi Jalal ağamıza. Belge tasın 40-45 mi çörüp 20 dolar aldı bu. Jalal Şeyhanı'a bağırdık. Көп заты қымбат екен берді. Қымбат екен онда. Маған қымбаттай түйілді, бірақ білмеймін. Так, 40 минут жүріп 20 доллар төлеген болсаңыз, Марат аға, 100 долларың 1 миллион болады. Сонда 20, 40, 60, 80. 200 мың сомда? 200 мың, 200, 400, 600, 800, 200 мың болды да. 40 минут жүріп 200 мың болса болады, Марат аға, нормал. Ол болғаннан бетер мен көп бұлардың бір екі жерлерінде орысша түсінбейтін жерлерім бар екен да. Сол өздерінің тілдерінде сөйлейді ғой. Сол жерге маған жақсы болды. Бір магазинге кірдік, бағана бір шай ішейік деп. Енді шайхана дейміз ғой. Мхм. Ол жерде жаңа шай ішпе, шай бер деп айтайын десем. Бракалатқа ұқсаған нелер бар ғой кәдімгі ана ашаланатын пластик. Sonda esat tuğun ekin, son içinde adına razı bir istakan var sana gidi. Adına razı bir istakan diye şart takılıp şey kılıp beledikten boğana. Ağa, benim videom var, bağına jibergen videomuz da var o. Koyu o ise. Solay mı? Ooo. O, hayran kalma, bir şeyini yok mu dedim. Yak dedi, o nasıl o, takıp get dedi. Şeyini kim ne bileyim, ay o nasıl dedi. Hayran kalma. Yani bir şeyini, şartı şaşkın diyeyim. Neyse bir dünya ekibi. Kılak gelme bir dünya dedi akşası. Marat'a açsanız mı olur? Biz sana an gideyim dedim. Bizim Karal Bastan'a gelin şeylik Nizat Ege'yi üretici verem istedim. Ayrıca adım ama o. Söyle bana o ana akşası töreyim de bir cevap bir nan aldım. Ananın o düşünmeydim yani. Ya ben düşünmeyim o onu. Ben o an orşala baytım ama ana o özünün tırında ite de ite. Yekmeyi tutma tozuk düşüyor. Yekomuş. Ana nandı bir de batma o da işte bu tetkik yaptım. Bir de işte. Ben diye dedi ana bir ana ne tamam bu ana ne tamam kız bolda. Sonunda şıramam ya şapıyor çağırmak. Bana gitsin amcım. Помощь нужна нам, дед. А что случилось? Он, бля, вообще не понимает по-русски, дед. Поговорите с ним, дед. Содан келді де сөйтіп бірдеңе деп сөйлесті әйтеуір. Ал сөйтсін, саған не керек деп адырды деп айтты дейді да. Сен ана нанды бер деп айтып жатсаң ол дейді. Сен орысша айтып отырсаң дейді. Ол саған біздердің тілде сөйлеп жатыр дейді. Екеуіңіз бір түсінбегенсіз. Екеуіңіз тек бір қатты айтып отырсыз дейді да. Саған не керек, маған мынау керек деп. Қызық болады екен онда ерді. Ауа, сөзіне түсінбеймін бұлардың. Сонымен біраз қызықтар болды ау әйтеуір. Арғы... Бірақ сүйемкеге рұқсат жоқ екен. Сүйемкеге рұқсат жоқ. Маңында 4-5
Осы қағазға былай деп жазып қойыпты, телефон, фотоаппарат, магнитофон, соларға X сөзін салып қойыпты. Енді осыдан кейін Әзербайжанға өтесіз бе, Марат аға? Әзербайжанға өтесіз бе? Жоқ, Әзербайжан емес. Батумиға өтемін. Батумия? Батуми. Батуми деген оның бас пайтақты астанасы не зат енді оны? Қаласы. Білмеймін, картада тұрып тұр әзір. Батумиға өтіп Қызылдария деген бар. Қызыл теңізі. Красный море. Содан ары қарап қайсы мемлекетке? Түркияға өтетін шығармыз. Түркияда ары қарап Черное мореден өтеміз. Черное мореден өтсек уже ар жағы Египет. Кеше ғана айтып отқан ана белсетпен барған кісінің айтып отқан сөз еді ғой. Бірақ ол Түркияға барып, Түркиядан неге өткен? Так, со сіздің барған жеріңіз мен бардым деп отыр, да? Тақ, ше? Со жол мен бардым деді ғой. Ал, Батумиға аяқ-аяқтан өттім деп отыр ғой. Бірақ ол анау 2 күнде жаңа разрешение алдым деген өтірік оның. Неше күнде алдыңыз сіз? Көп негативтерім болып кетті. Алған жоқ па решение? Алмадыңыз ба? Разрешение алмадым. Қалай үштіңіз сіз самолет? Ол мына жақта тебір. Та? Самолетпен қалай үштіңіз бері қарай? О, бірақ разрешение ештеңе сұрамай деген. Сол үшін сен қарап үштік қой. Баяғыда ана 2 күнде алдым деп еді. Бірақ енді бізде барсақ 2 күнге де жоқ. О, ұлыма жоқ деді, ол тарихта жоқ деді, ол ақша берейік Қытай дедім, шай пұл дедім. Енді ол... У нас взятка не получаем дедім мен дедім, взятка не берем деді. Коррупция қарсы ғой, енді коррупция... Ауа, не деді, не взятка дедім, просто чай будете попить деп, не аватымыз ғой вечером или утром деп. Е, сигарет, мигарет деп айтып, ұрасың ғой қараған пақшадан. Туда-сюда деп, соған мен яқтың. Вы нарушаете наш закон деп неғып атыпты да. Дұрыс, дұрыс. Онда еш уақытта болған жоқ ондай уақия дейді. Екі күнде ала алмайды дейді. Кім болуына қатты нәзір деді. Бірақ енді мен хайран қалып тұрмын да бұған. Ол қалай ондай қылды бұл соны түсінбей тұрмын. Сол... Е, біз енді бірақ алдады ма? Яға, ол Марата алдайтын адам емес, олам Мәкке Мәдинаға барып келді. Сол жерде ішінде сол жерде білмедім енді ол бір Аллах қарасқан шығар бес уақыт намаз оқиды екен өзі нәпіл намазларынан оқыдым деп жатыпты Аллахқа сиына бердім жол бойы сиініп бара бердім дейді жолымды аша берді мен дейді алдын екі мәрте барып өте алмай қайтып келдім деді үшіншісінде дейді сол жол бойы намаз оқып бара бердім дейді сиына бердім Аллахым сол үшіншісінде өткізгейсең деп келе бердім дейді тілегім қабыл болды дейді содан ауа екі рет барып өте алмай қайтып келген екен екі ретінде де үшіншісінде өтіп тұрды қазір үшінші мәртесінде өтіп барды ауа ауа екі мәрте жолдан қайтып келіп біреуінде Қазақстаннан қайтқан Ақтаудан екіншісінде қай жерден деді сол Түркиядан ба бір жерден қайтады екіншісінде өткізбей ары қарай үшіншісінде өтеді бір жылдың ішінде ме ауа бір жылдың ішінде шығар ауа үшіншісінде мына Шымкент жақтан кеткен екен бұл Шымкент арқылы кетеді да иә Шымкент жақтан кетпеген үшіншісінде кеше айтылу бойынша мен соны сөйлестім онымен Ақтаудан өттім деді порттан деді солай ма ауа ауа бізде ол портқа да бардық қой құрт деген жерде Ақтаудың енді не болса ол болса енді көреміз бірақ айтқан жолымен жүріп кетті ма қазір бізді бір ана әйтеуір аллаға шүкір мына қазақстанның гарантиясына да кірдік енді әзір мінекей дегенде келдік грузияға да мысалы ана аэропортта мені де задержка қылды грузияда аэропортта не қылды еді сөйтіп жаңағы бір бірімізді тілімізді ол жаңағы түсінбедік ол жерде де біреу орысшаны шала шөл сөйлейді түсінбейді орысшаны мен оның тілін түсінбеймін әйтеуір өлмазан сөйтіп біреу орыспаннан келе ғой жақсы болды бала сонымен әйтеуір сөйлестік жаңағы орыспанамен
сатып алып кетуге келдің ба деді. Я демалуға келдің ба деді. Я бір шаруаларым бар ма деді. Мен дедім, как-то сказать дедім, мен короче, дальше кетем мен арғаптан, Маккемайдына деген. Сонымен не жағдай деді, ол жағдай сол білейін деп отырмын деді. Мына миграционный отделге барамыз ба, бармай ба, прописывать етеміз бе, етпейміз ба деді. Сол прописка еш керек емес деді. Кезек ішіп кетсең болды деді. Неше күн екен пропискасы Марат аға? Үш айға дейін жүруге рұқсат екен берді пропискасыз. Үш ай пропискаға отырмай жүрсең үш ай. Түсіндім аға. Бірақ енді кезек ішіп кету керек те жүрсең ақшаң кете береді екен берді. Уже әдемі уже 90-80 доллардан кетіп қалдың. Тезірек басып-басып өтіп қалдың онда. Сондай. Енді ана қазір неге кір ар жаққа жаңа неге? Шатқа ма? Ооба, сол азында құдай қалесе газды басу керек болып тұрды. Тезірек. Прям бірге екіге қоймай прям онға қоямыз ба газды? Болды онда. Неге кір шатқа? Неге шатмес? Личкаға ма? Жақсы. Ал достар, сіздермен қоштаспаймыз. Кейінгі видеоларда көріскенше, Марат ағаның видеоларын алып баруға қолымыздан келгенше әрекет қыламыз. Марат аға, шаршамаң. Алла күш қуат берсін сізге. Пока. Болды. Бәшеңізге сау-саламатлық болсын. Аман жаттыңдар. Аумин, аумин. Айтқаныңыз келсін.